Шамбыл облысына натрий цианидін өндіретін зауыт өнім көлемін екі есеге өсірмек. Еліміздегі химиялық өнім шығарумен айналысатын бірегей компания алдағы уақытта екінші зауытын іске қоспақ. Сол кезде кәсіпорынның өндірісті қуаты артып, өнім көлемі 30 мың тоннаға жетпек. Бұл жайында мәжіліс депутаты Қожахан Жабағаевтің өңірге сапары кезінде айтылды. Халық қалаулысы еңбек ұжымымен кездесіп, алда атқарылар шараларды талқылады. Жалпы кәсіпорын былтыр 11 мың тоннадан астам натрий цианидін және 2 мың тоннадан аса аммоний сульфатын шығарған. Әр жұмыс орны, әр ашылған өндіріс бізге өте қазір қажет. Бұрын үлкен қала болған мына Қаратау сияқты қалада 550 адам істеп жатқан өндірістерге келешегіне көмектесуіміз керек. Бұлардың болашағы қалай болады, осыны бағдарлап, әр жағынан, заңдық жағынан қандай көмек керек, жергілікті органдардан қандай көмек керек, осының бәрін қолға алып бірге көмектесуіміз керек.